Қазақстандық компания Ауғанстанда темір жол салады. Ауғанстан темір жол басқармасы мен Қазақстандық Integra Construction компаниясы темір жол желісінің құрылысын жандандыру туралы келісім шартқа қол қойды деп хабарлайды Литер. Жұмыс Кабулдағы Розанак стансасынан Рабаттарян стансасына дейінгі ұзындығы 43 шақырым болатын учаскеде жүргізіледі. Осы жобаны іске асырумен Гератта құрғақ порт салу Ауғанстанның Қазақстан, Қытай және Орталық Азия мемлекеттерімен сауда байланыстарын кеңейтуіне мүмкіндік береді. Сондай-ақ Ауғанстан мен Иранның транзиттік әлеуетін кеңейту үшін де маңызы зор деп хабарлайды Қазақстан Республикасы Сыртқы істер министрлігінің баспасөз қызметі. Бұл учаске Иран мен Ауғанстан арасындағы жолдың бір бөлігіне айналады. Темір жол құрылысы жұмыстарын 2025 жылдың мамыр айында аяқтау жоспарланған. Қытай билігі 2023 жылдың 1-ші желтоқсанынан бастап графит экспортын шектеу туралы шешім қабылдады деп хабарлайды Reuters. Дерек көздердің хабарлауынша Қытай Халық Республикасы сауда министрлігі шикізат өндірушілерді минералды шетелге сату үшін арнайы рұқсат алуға міндеттейді. Қытайлық сарапшылар бұл шаралар әскери сала, әсіресе аэроғарыш пен аккумулятор өндірісіндегі графитке ішкі сұранысты қамтамасыз етуге мүмкіндік береді деп санайды. Бірақ электр көліктері сатылымының күн санап артып жатқанын, осыған байланысты жаңа зауыттардың бой көтеретіндігін ескерсек, бұл шешім әлемдік нарықта минерал тапшылығын тудыруы мүмкін. 1 тамызда Қытай ұлттық қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін Гали мен Германия экспортын мемлекеттік бақылауға алды. Бұл шектеулер жоғары технологиялық жартылай өткізгіштерді өндіруде қолданылатын материалдар нарығындағы Қытай мен Америка Құрама Штаттары арасындағы бәсекелестіктің күшеюіне әкелді. Бали аралында құрғақшылыққа байланысты төтенше жағдай жарияланды. Шілдеден қазан айына дейін аптап ыстық салдарынан 113 ауыл ауызсу тапшылығынан зардап шекті. Он аймақта, соның ішінде провинция астанасы Денпасарда өрт шықты деп хабарлайды Бали Сан газеті. Арал мен оның тұрғындарын табиғаттың тосын мінезінен қорғау үшін құрғақшылықтың ықтимал зардаптарына дайындықты күшейту туралы шешім қабылдадық. Осыған байланысты біз 2 аптаға төтенше жағдай жариялаймыз, деді Бали губернаторының міндетін атқарушы Санга Маде Махендера. Бұл режим аралдағы төтенше жағдайлар бригадаларын қаржыландыруды арттыруға, сондай-ақ өрт пен құрғақшылықтан қатты зардап шеккендерге мардымды көмек таратуға мүмкіндік береді. Балидің үш аймағында 94 күннен бері жаңбыр тамбады. Кездесу барысында Балидің төтенше жағдайлар жөніндегі ұлттық агенттігінің басшысы Маде Ринтин губернаторға 2 маңызды өтініш жасады деп жазады Бали Сан. Біріншіден, ол қоқыс алаңдары мен орман өрттерімен күресу үшін қосымша жабдықтармен қамтамасыз етуді сұрады. Сонымен қатар құрғақшылықпен күресу үшін Балиде ауа райын өзгерту технологиясын қолдануға рұқсат сұрады. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы басшысы Астана көшелерімен жүгіріп өтті деп хабарлайды Forbes Қазақстан. Бұқаралық жүгіру медициналық санитариялық алғашқы көмек бойынша Алматы декларациясының 45 жылдығы және Астана декларациясының 5 жылдығы мен ұйымның 75 жылдық мерейтойына арналды. Ботаникалық бақта сөзден іске ұранымен қысқа қашықтыққа жүгіру акциясы өтті. Бұл жарысқа қатысу үшін 800-ден астам адам тіркелген. Олардың ішінде дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының басшысы, Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы Еуропалық өңірлік бюросының директоры, Қазақстан Республикасы денсаулық сақтау министрі, елордалық денсаулық сақтау ұйымдарының қызметкерлері, Астана медицина университетінің студенттері, әр түрлі спорт түрлерінен олимпиада чемпиондары мен белсенді өмір салтын ұстанатын, спортпен шұғылданатын қала тұрғындары да бар. 2018 жылы Алматы декларациясының 40 жылдығына орай дәл осындай шара өткіздік. Және мен осы саябақта сөз сөйледім. Ағаштардың біраз өскенін көріп қуанып тұрмын. Астана декларациясын қолдаудың, ілгерілетудің арқасында соңғы 5 жылда медициналық санитариялық алғашқы көмек те дамыды, нығайды. Бұл марафонның мақсаты денсаулық сақтау қызметтерінің қол жетімділігін қамтамасыз ету, деді доктор Гебрейесус. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының басшысы барлық қазақстандықтарды жаман әдеттерден арылып, дене белсенділігін арттыруға шақырды. Сауықтыру акциясына қатысушылар үшін медициналық шатырлар орнатылды. Бұл жерде олар жедел диагностикадан өтіп, қан қысымын өлшей алды.